айтыңыз. Соға жеткізесіз ба? Жеткізіп отырмын, айта беріңіз. Алматыда үлкен батада былай деп айтқан, ертең ата жолда үлкен үзіліс болады. Бір 5-6 жылдай ма, ол кеше 2007-2008 деп айттым. Үлкен үзіліс болады. Пока я тоқтат шамал уақытта, бірақ бата ата ешқайда кетіп қалмайды, қазіргі де үлкен жұмыс істемейді. Енді жай жақта қысым жасап жатыр деді да, үкіметтің тарапынан. Сол кезде ауыл ағаға айтысты, мен сол аққозы жеткізген болып, біз айтқаным рас болды. Басқа мен батада айтқаным рас болады ғой. Ауыл ағаға айтысты, сен депті, халықтың арасына жасырын депті, қазір сенің дұшпаның көбейіп кетті, екінің бірі сенің дұшпаның депті. Мен сен бізге керексің әзірге, енді өз өзіңді қорға деген шығар енді. Иә иә. Сен 2009 жылы ауыл ағаға қайтыс болды деп сондай хабар келді ғой. Иә иә. Сол кезде мен ойлағанмын, қой мұның бұл мүмкін өтірік шығар, мүмкін аталарын батады айтқан рас шығар деп ойлап едім ғой. Оның өлгені қайтыс болған өтірік шығар мүмкін. Иә иә. Батады айтқаннан кейін батаны орындаған шығар. Бірақ сол аққозы айтқаннан кейін есіме түсіп жатыр да, ата жолда үлкен үзіліс болады 9 жылға дейін. Ауыл ағаға сөйтіп айтты, халықтың арасына жасырын, сен бізге әлі керексің, сен дұшпан көбейіп кетті, 2001 дұшпан өлтіріп кетуі мүмкін деп айтты деген. Содан кейін халық шулады, ауыл аға қайтыс болыпты деп. Сосын мен айтқам, қой мүмкін емес, ауыл аға болмайынша ауыл ағасыз ата жолын көзге елестету мүмкін емес деген. Содан бірақ ауыл аға қайтып келеді деген. Ол 9 жылдан кейін ба, 10 жылдан кейін ба, оны ешкім білмейді. Бірақ батада сөйтіп айтылған деді. Сосын мен оған көзім жетті да, ауыл аға тірі екен ғой. Ол мүмкін емес, ауыл аға болмаса ата жол болмайды деп жұрттың көзін сөйтіп кесіп айтып едім ғой. Есіңізген? Ақылбек. Ақылбек, мен осы қазір осы отырғанда сұхбат жазып отыр едім Тоқберген ағамен. Сіздің? Иә, сіздің жазып жатқанды громкий связьбен жазып алдық, мен жазып отырмыз. Тоқберген аға тыңдап отыр ма? Тыңдап отыр, қасымда отыр. Тоқберген аға бірнеше айтсаңыз. Түсіндім, Асылбек. Бір енді бұл терең ұғым ғой, оны басқаша түсіндіруге болады. Оны мен енді міндетті түрде осы мына бейне жазбамен ба, иә басқаша жолмен ба жазамын ба, оны түсіндіріп шығармын. Түсінікті. Сіз айтып отырған? Иә, түсінікті енді болды. Түсінік. Не оған енді түсінікті. Иә. Жақсы, рахмет. Аха. Ә, видеодан көрейін. Иә. Бұл енді қандай болды екені, ата жолында ең бірінші жаратылыстың бас сөз дейді ғой. Сөз болмаса жаратылыс жоқ. Сондықтан адамдар рухани ояну үшін біз Абай атамыздың айтқанда сөз үзілмей ел үзілмес деген да. Сөз үзілді, халықты ояту үшін бірінші сөз үзілу керек. Яғни біздің ұғымдылық қалпымыз болмаса, егер сөз үзілмейтін біз хайуанданып кете береміз. Сондай халықты біз әбден тағыланып кеттік, орыстан былай келдік, біз тіптен әруақ деген ұғым бәрін жоғалта бастаған кезде өзіміздің, сол кезде осы ағыл мына халықтың арасына Алла тағаланың бір үкімімен келді. Мына бүкіл мына ең жоғары ақиқаттық, мағрифаттық дәрежелерде ақпарат түсті. Біз оны сезінде сонда бағаламадық. Ол кез келген түн мына дәретте дұрыс емес, ана аққудай сұңқар арқылы шығара бастады да, таза нұр ғой енді. Оны қателесуіміз, осындай ақпараттар, деректер түсті, біз соған үйреніп қалдық. Бұл деген бір рахат болды. Мына бата менің бәрін айта береді екен деп. Оның кезінде бірақ ескертті. Енді адам не үшін керек ол бата? Ақылды жетілдіру үшін керек та. Ақыл сенің қандай көріпкелдік болсын, сенің қандай өмірің, ақыл жоғары тұру керек та. Мінекей, егер де адамда ақыл болмайтын болса, оның өзі мына жете санаға жалғанбайтын болса, сенің қандай ақпараттарың өзін екі ортадан әбіліс бұрып алады да өзіне қарсы пайдаланады мінекей. Дәл осындай жағдай болды, ата жолындағы осы бата кәрәматтың бәрі кейіннен әбілістің батасына айналып кетті. Сондай көріпкелдік шығып жатыр, кіріп жатыр, жұртты жаңылыстырып жатыр, соған халық үйреніп қалған енді айтады, енді бата берген, бата алып беруші адам ол деген бір ғұлама, ол бір тұлға, ана әйел адам болса да оны төрге шығарып алақанымызға салуымыз керек деген ұғым қалыптасты. Сосын айтатын болды, егер де сенде біреуге ақыл айта бастасаң, сен асылып кедің, сұңқар едің дейді да. Мен кейде айтқым келеді, мен сұңқар емеспін, бірақ мен ақылдымын, Алла тағала маған ақыл берген. Маған Алла тағала ғылым берген. Оның бәрінің жоғары дұрысы ғылым болу керек. Ғылымсыз сен ешқандай, сенің батаң да басқаң да көріпкелдің де бәрі ол әбілістің қақпанына түседі да. Міне осындай жағдайда
мұны терең ұғым, мына ағылдың бұл рухы туралы айтып тұр да. Ағылдың рухы, арағылдың рухы не енді өгізде, өзде ол ана дұрыс жеткізбеді, тығыл деген жоқ. Кезінде ағылы 4 қайтыс боларынан 4-5 ай бұрын Арыстан бабаның басынан шақырып алды да, сол қасында жүрген ең басты-бастыларға телпектерінен басқаның бәріне түстіңдер деген. Міне, ол әруақтарының сөзі. Телпектерінен басқаға түсіп болдыңдар енді. Енді алаңсыз Құдайдың бергенін бәрін сендер дүниеге айналдырып, қанды боққа айналдырып, былғандар дегенде. Сол көріп келдің де, аз сөз емес қой енді. Енді қандай айналасынан да жинаған дүниелеріңменен бар қосына ақпараттық тұрғыда соғысыңдар деді. Яғни халыққа ақпарат тұрғыда түсіндіріңдер. Телевидениеге барыңдар, сендер өздерің қарама-қарсы жүріңдер деді да, соған 4-5 ай ғана уақыт беріледі деді. Міне, сол 4-5 айдан мен сұраған кезде қасында ой, бір Құдай бар ғой деді да. Сөйтіп жүріп алды. Ол кезде кітаптар жазылып бастаған тұғын, кітап та бар тұғын бізде, дәлеліміз де бар тұғын, бізде журналымыз да бар тұғын, бәрі бар тұғын да. Мына осындай телевидение мен осындай халыққа өз қанғосы білімін таратудың орнына керіншенің содан кейін ағылды алып кетті. Ана ағылға ажал келді. Бірақ ол енді ол тұрған енді ол кісі кезде ағылдың өзі айтты. Ата жолына үлкен бір қаламат күш келіп жатыр депті. Яғни күш деген не ол? Білім ғой. Білім деген қуаш. Оны сен жамандыққа да пайдаланасың, оны жақсылыққа да оны. Қаз ата жолында тұрған мына білімді, қаз жамандыққа да пайдалануға болады да. Жақсылыққа да пайдалануға болады, жамандыққа. Міне қуат күш келді. Енді осы күшті енді, оны не қылды? Алла тағаланың бір құдіретінің несі тұр. Бұны жамандыққа пайдалануға мүмкіндік бермей қойды да. Әйтпесе пайдаланар еді бұны. Себебі оған ақыл жетпейді. Қаз оны пайдалануға осыны жете сана керек. Маңдай керек. Жете санасыз сен ата жолын несін өзіңе пайдаң асыра алмайсың. Қалай мейлі оқи бер неғыл. Сондықтан міне жете санаға ашылған кезде сен оны ешқашан жамандыққа пайдалана алмайсың. Міне. Осыған келіп тірелдік мінекей. Қазір осы жағдай 9 жылдан кейін мінекей қазір білімі толық болмаса да жартылай жазылып болды. 15 кітап дегенде. Осы өзіңнің мына тұрып жатқан бейнежазбаларың бәрі сол білімнен тарайды. Егер де ол білімді мен егер де мен жаздырмасам маған, мен мұны қаяқтан білемін? Сол білім мен өз тәжірибеден өтпесем, оны қаяқтан білемін? Әрбір нәрсені, мысалы Шәкәріміз атамыздың, бұның бәрі білім қаяқтан тарайды? Абай мен Шәкәрімнен тарайды да. 269 ба? 269 ба? Сондай хикметке Шәкәрім атамыз жолыққан екен. Бәрі хикмет қайланған. Мысалы, мынандай бір сөз бар. Кемпірің жоқ қуаты, ғылымнан жоқ суат деген. Соны мен 4-5 жыл іздендім. Бірақ сөз. Соны мен өзім амалымнан өткіздім. Өзім әйелімнің кемпірінен сонда ғылымнан суаты жоқ деген қандай болады дегенді сонда түсіндім. А, Шәкәрім атамызға мынандай сынақ келген екен ғой деп. Енді Абайдың атамыздың айтқаны бар ғой. Ол ғылым дегенді мен қаяқтан не қыламын? Мен ғылым алмаймын, бір қазір сөз бағумен ғана жүремін. Мен ел баға алмаймын. Бұл деген ғылым деген, ғылым болса мен жаңағы айдалада отырған бір кезмен өлшіп отырып, мен кезімен өлшіп отырғандай боламын деп түсіндің ғой. Абайдың жалғыз дегенді мен сол Абайдың өміріне кіріп түсіндім. Абай атамыздың бір сөзі бар. Көрсең қатын ойнасын, не істер едің қоймассың, сен де сондайсың дегенді. Мен сол кезде таң қалдым. Сонда ол уақытта қалай біздің аналарымыз ойнасы ондай болмаған жағдай ғой енді. Онда бұл қалай болды деген кезде соны өзіммен өзім сол нәрседен өзім өткен кезде жүрегім тоқтата қала жатады. Міне хикметінен көрсеткенде сонда Абай атамыздың әр 78 қылық сол хикметтерін өттім. А, бұл мынандай жағдаймен байланысты екен ғой деп. Сондықтан енді бұл не? Бұл менің өзіммен бірге кетпеу керек қой. Мен бұланы енді соны осыны үйретуші болуым керек. Сондықтан айтқанда енді мынандай қазір бұл саясаттарымыз бәрі жоғарыдан ананы түзейміз, мынандаймыз дегенді оны ғылымда дәлдеп қойды да. Бұны еуропалықтардан Хиббс бизон деген бар. Мына бір бөлмен әбден мына протон фотонды бөлшектеп ең соң кіші неге айналдырды да соны көрді. Яғни әлем қалай басқарып тұр. Ол ең нәзікті төменде тұр деген ұғым келді да. Сөйтті де оны Хиббс бизонды 13-ші элемент тапты. Ана 13-ші элемент. Енді оны айтқан қарапайымдап енді оны қалай түсіндіресің деген кезде мына бөлмеде 12 адам отыр екенбіз. Бәріміз бастықпыз. Біреуіміз ел басқарамыз, біреуіміз ақпаратты қазір осында отырмыз да. Соның арасында ана 13-ші келсе ол ешкім емес. Никто. Бірақ бәріміз соны айтқан істеп кетеміз да. Бәріміз соның айтқанымен жүреміз. Ең кішінің айтқанымен жүреміз. Соны Ғиса пайғамбарым не деген? Әлемді негізінде сендер жәннатқа кіру үшін деген мына балдар келіп тұрғанда Ғиса пайғамның қасындағы шәкірттер әр тұрыңдар жоқ депті. Ана баланы шақырып алып басынан сипап тұрып айтыпты. Сендер осындай болғанша жәннатқа кіре алмайсыңдар депті.
бұны астарлы сөз ғой. Сонда біз қазір қоғамды, әлемді, қазақты түзеу үшін біз ұрпақты түзеуіміз керек бірінші. Біз отымыздың басын түзеуіміз керек. Біз мысалы бір оттың басы түзелсе, бұл қаншама оттың басы өзіне түзеледі ана үлгі. Сондықтан не істеу керек қазіргі? Қазір қазақты ана ең төменгі элемент, 13-ші элемент деген ол. Енді айтады, сөз мысалы қазір сендер журналист қоғамдар ең ішінде биіксен, сен әлі дайын емессің. Сен осы зерттеп, оның ішіне кіріп, сен әлі оны халыққа жария алмай жүрсің да? Оның хикметіне жолға алмай жүрсің. Соның хикметіне сен жолығып, осыны ойласаң, сен басқаша сұрақтар қойып, ашуға тырысар едің да? Бұның ішінде қазір неге? Қазір біздің арамызға бүкіл саладағы қызметкерлер келді. Мейлі ол математик болсын, химик болсын, мейлі ол қандай болсын, солардың бәріне Құдай бір керемет дарындылық сыйлайды да? Міне, біз сонымен көрем. Енді бұның ар жағында не тұр қазір? Бұның ар жағында біз әлемдегі бүкіл ғылымды өзгерте аламыз. Мысалы, айдың екеу екенін көрсетіп тұр. Күннің екеу екенін көрсетіп тұр. Жаратылыс әлем деген басқаша екенін көрсетіп тұр. Ай жерді айналмайды екен. Мен соның бәрін енді көрсетті ғой тербелісі оны. Оның есебіне дейін қазір осын сызық бейнелер тұр ғой. Бірақ соны алатын математик жоқ бізде. Физик жоқ, мен қазір сызық соны есептейтін. Ал енді мақұл жарайтын мұны. Ата жол төмен екен. Енді сол білімдер қайықтан шығып отыр. А соны неге сендер алмайсыңдар ал? Хикмет. Енді мен тағы ұсынып отырмын. Осы теле журналистер, бүкіл неңдер, Құдайдың барлығы оның хикметімен білінеді. Растығын біз енді жазып, көрдік, бәріміз де сенеміз. Құдай растысы енді. Өйткені өлім тұрған кезде қалай сен рас демейсің? Өлетінді білген кезде. Бірақ барлығын біз дәлелдеуге айтып отырмыз ғой. Біз ауа райын астанада өзгеріп көрсетейікші. Айтыңдар, мына күні ауа райында ешқандай ештеме болмайды, тап тынық болады деп бір жеті 10 күн бұрын айтсын да, сол күні біз Алладан тілек, сол күні қар жауады. Дұрыс қой енді. Сол емес пе Құдайдың барлығы? А егер де сол Құдайдың біздің дұғамыз қабыл болатын болса, енді құм бар ғой, қандай мүміннің дұғасы қабыл болатын болса, яғни сол Аллаға тура жол тапқаны. Енді сол Құран, енді Құранның құдіретін қазір, соны айтып отырмын, Құранның құдіретін осы жерде отырып, Атырауда мен басқа жерде, мүмкін Россияда болсын, соған ана несін садақасын салдырып, қандығын шығартып, қатым Құран шығартайыз, анаған дем түседі. Құдайдың барлығы ғой енді. Сол кімде тұр? Сол қазақта тұр ғой. Біз әлемге арабтарға Құдайдың Құранның құдіретін көрсетіп отырған халықпыз ғой. Біз енді сонда неге өзіміз бас тартамыз да? Мінекей, біз баламызды дұрыс тәрбиелемей, ана хипс бизон 13-ші элемент біздің ұрпағымызды, ана немереміз. Соларға дұрыс қазір тәрбие бермей, біз ешқашанда ұлт болып біз кәрімет бола алмаймыз. Енді бір тағы нәрсе бар. Қазақтың баяғынан қалыптасқан ол ғылымда да дәлелденген. Сен 30-ға дейін, 40-қа дейін тоқтатқан баладан сен жындылықпен байланысты. Ақылың толмаған. Енді қазір сен ақылың толып жатыр, сен ақылың дәрежесіне оны ұрықтық болатын сондай болады. Енді сенің туған балаң ақылды болады. Енді туған. Ауған туған бола ма? Я, оған енді жарайтын әйел бар ма қазір? Қан таза. Жоқ қой. Мінекей, біз қасіретке қалай кіріп отырмыз. Бұрынғы сол қарап отырсаң, Шыңғысхан бабамыз да тоқалдан туған. Мынау тоқалдан тумаған кім бар? Бәрі тоқалдан туған. Бәрі тоқалдан тараған. Иә, тоқалдан тараған сол ғой енді. Осының бәрі енді осы біз қазақта тұрғой өзіміз дәстүрін. Оны біз неге намыс көреміз біз? Біз сол тоқалдан бала туып, неге біз қалған ұрпақтарымызға соны жалғап түземейміз? Бәрі теңеледі ғой. Мына сұрағына қайта. Енді мына рухы қайттан келді деген ол аянмен ескертіп жатыр. Енді оны егер шынын айтқан кезде маған кезінде мынандай белгі түсті. Енді ақылдың енді бір рух туралы, жан туралы мен құпиясын айтып кеткен, бұл неге ондай болып түсті? Енді оны бір нақты сен былай деп ішімге көрсетпейді ғой. Ақылдың 9 жылдан кейін қайтып келеді деген бір себебі мында бар, маған кезінде ақыл қайтыс болғаннан кейін 1-2 жыл өтті ма, маған өтті, ақылдың ұлпасы саған енеді деді. Мен бірден түсіндім. Ақылдың ұлпасы деген не? Ол мына біздің төменгі 6 жанымыз бар. Сол 6 жанымыз сол өзің, әр адамның өзінің меншігі болады да, мирасы. Біздің ана келген негізгі 7 жан бар ғой. Негізгі жан ойлау, есту, көру қабілетің сол жанмен байланады да, сен ол сенің жаның емес, оны Аллаға өткізесің. Енді сен мына көкірек көзің көру керек. Мына енді кеуден көкірек көзің, жүрегің соқыр болса, сен ақыретке соқыр болып өтесің. Мейлі қанша сен ғұлама бол, дана бол. Сондықтан мына көкірек көз ашу, жүрек тазарту, ол неге осы барлықтың бірінші орында тұр? Осы ол адамның өзің сол көкірегін, жүрегіне тоқығаныңмен сен Алланың алдында жауап бересің. Жәннатқа сендер, сен жаныңмен кіресіңдер ме деген? Жандайрасың, сендер жүрегіңмен кіресіңдер деген да.
сен қараш, жәннат деген жанмен байланысты ғой. Жәннат жанға сен жүрегіңмен кіресің. Жәннат деген жан өзі. Ол арабылық жан. Сол жанға біз немен кіреміз? Жүрекпен кіреміз. Осында енді ұлпа деген, енді қарасаң, оны жан деген қандай болады деп Мұхаммед пайғамбарымыздан сұрағанда, ол ана ұшып жүрген ұлпа сияқты деген болды. Ұлпа деген бар, анау теректен бір шығады ғой. Тарам-тарам. Жан деген сондай болады мінекей. Ана жүрек ортасында жүрек тұрады. Ана неше түрлі мұрттары бар. Сол бүкіл сізге? Иә, бүкіл әлемге ол жалғанып тұрады. Барлық анау тұрған жалған жіптері ғой. Оны қанша оның мұрты бар, оны біз іле алмаймыз. Сол жіптері ғой жан. Ол ана ақпараттық антенналары жанның. Ол барлық нәрсемен өзі солай жалғанып тұрады. Соны енді оны ұлпа дейді қазақта. Ана ұлпа сияқты ғой. Сол ұлпасы кіреді деді. Сосын мен бұл енді қанша пендемін ғой. Білем ағылдың шылым шеккенін. Қап дедім мен, ал шылым шекті ғой дедім. Иә, артынша бір екі күн өткен жоқ, бір орыстың үйіне кіргізді, түсімде мұрты бар, ағылға ұқсас екен. Сөйтіп мен оған мұны қот топор кеші деп ана ұрысып, балконын ашып жатырмын есігін. Таңертең тұрсам, көкірегім бәрі толып кеткен, өмір бойы темекі шеккен адам сияқты. Сонан жүгіріп әлмереге аттым, өттім, бір жет емделдім анадан. Көкірегімді қайта қайта қақырып түседі. Түсіңізде көрдіңіз. Түсіңізде көрдім, қой, күнде ауырдым ғой енді солай. Түсігін. Соны ауырып іштен шығардым, сөйтіп алдым, мен болды құрылған шығармын дедім. Бір уақыттарда сап етіп ана тағы қайтадан келді. Түсіндім, ағылдың ұлпасы енді келді. Мен дайындалдым. Әйтпесе анадан өліп кетуім мүмкін еді. Күні бұрын дайындады ғой. Онан кейін келген барған үстіме темекінің ішіп жүрді. Қасымда айтады да, үстіңізден темекінің ішіп тұрды. Ой, ана қамшылаған адам жұққан шығар деймін да. Бірақ оны менен шығып тұрды, көрдің ба? Сона иіспенен немен бірге келеді деген сөз ғой. Сол хикметіне жолықтым. Сонан кейін бар, кейін ағылмен екеуміз өзің сияқты қатар сөйлесетін болдық. Біраз уақыттан сөйлесіп жүрдік, қазір енді анда санда болмаса, енді көрінбейді. Соны сұраймын, мен сұрақтар қоямын, неге мынандай мынандай, соған жауап беріп жүрді. Енді осының бәрі неге? Сол енді ағылда мынау ата жолының ғылым болған жоқ қой. Яғни сол мен арқылы ғылымға жалғанды, бүгінгі ғылымның білімін маған берді, бүкіл мөрлік барлық ісін ағылға келді бірек. Хикмет бар, мұғжас. Ал сол жалғанды енді ағыл қазір енді ғылымды да әліне де ол енді осы ата жолының әлі басқарушысы кәне келді деген сөз мінекей. Ағыл қайттан келді деген сол оның рухы да барлық несі басқарушы әр адамға аян деп беріледі, оны көрсетіліп жатыр. Міне осындай жағдай хикмет. Енді әлі айтпайтын нәрселер де бар да, өйткені бұл әлі халық түсінуге дайын емес. Бұл жерде қазір қоғамда сендер тілшілер қоғам кеше мына пендеміз ғойдың көзінде байқадың ғой. Сен аналар, ана журналистерге қарағанда сен әлде қайда биік тұрсың да. Бірақ енді қазіргі мына қазақтың осы рухани өмірін ашып беруге сенің өзің әлі өте шаласың. Сондықтан сен мынадай жұмыстан шығу сынақтарың бәрі соған байланысты түскен. Енді мен жұмыстан шығып қалдым. Енді мені деген правоохранительный органда жасадым 13 жыл. Сосын одан жаңағы коррупционер болып шықтық, қосымша жұмыс жасайын деп. Сосын 3 жыл мына бұқаралық ақпарат орталығында жасадым. 3 жыл мына ортаны зерттедім мені. Иә. Қоғамды зерттедім. Енді менің қолымды босатып тұр деймін Алла деген. Осы ата жолын жақсылап жаңағы насихаттау жөнінде ақпарат арқылы көрсету. Енді саған да енді мынау елдің арасынан көп қой азаматтар, мүмкін қол ұшын беретін шығар, жәрдем беретін дер шығатын шығар. Бізге қазір неге? Қазір енді сендердің деңгейлерің біздан түбегейлі зерттеуге келмейсіңдер. Өйткені оны ар жағын тереңде жатыр да, маңдай көз ашу деген тақуалық, сопылық, бұл ұзақ зерттеуінді қажет етеді да. Бірақ соның өзін осы қазір сендердің мына осы дайын мына дүниелікке, біздің көруге, халыққа түсуге ыңғайлы бейімдеуге сендер осында қазір керексіңдер зерттеуіне. Ата жолында қазір мынау біз тереңді Абай Шәкірімге қарай тереңдемей ақ қояйық. Бүгінгі халыққа керек мына денсаушылық. Бірінші денсаушылық мінекей. Бірінші адам рухани тазаруы, тағдырын дұрыстауы мінекей, ұрпағының дұрыс болуы. Онан кейінгі мына екінші орында тұрған мына кәсіптік саладағы өзінің мына ақыл ойын жетілуі. Қандай кәсіп, ол мен инженер болсын, ме ол басқа болсын, солардың бәрінде міндетті түрде Құдай өзіне лайықты жобасын беріп отырады. Соған байланысты ана ақпараттық жүйеге жалғанады. Кез келген химияны меңгерген, мен осы уақытқа меңгерген профессор, қазір академиктер, оларға мысалы Менделеевке қайтадан жалғанатын болса, қазақ мынау таңбасының, кир таңбаның мен белгіленіпсі химиялық элементтер біз әлемде көп деген жаңалықтар шығарады да. Латыннан, латынға емес, біз керінше қазақ таңбасын белгілену керек. Кер таңбамен. Міне, бұл да тұрған, алдында тұрған істеріміз ғой. Енді бұның бәрін
Бұның бәрін жүргенде қазір бізде халықты рухани ояту үшін не керек енді? Халықты рухани ояту үшін бірінші мынау таза тамақ жеуді үйрету керек. Ауру денсаушылық мінекей. Ең бірінші осы болу керек та. Ауруыңа еміздегенше ауырмайтын жол іздеп, маған 170 сұраққа жауап беріп жаздырды, ең соның күні туды. Қандай аурудан, қандай қыспақтан адам өзін өзі қалай жазуға болады дегенді сендер мынау көбірек таратсаңдар. Әр бір аурудың бізде бір енді барлығы болмаған менде өзінің тәжірибесі бар. Емделуге болады, жазылуға болады. Он адамның біреуі сондай өзін тазартқан сайын біз халық рухани ояна бастаймыз. Мына көр. Рухани ояну деген сол. Бірінші мына арамнан тазаруымыз керек. Енді бұның бәрі айналып келгенде не болады? Бұл қазір тағы дүние келіп тұр деді. Ол қалай? Ол деген кезінде бұл пайғамбарлық замандарда өткен. Қазір күнә қанмен ғана тазарады. Кешегі мынау тұрған тұқымдағы еркек тоқты құрбандық дейді. Кешегі мына қарағанда пышақталып жатқан тұқымдағы текті тазарту мына еркек тоқты құрбандық дейді. Еркектер қазір көбейді. Осыны сақтау үшін не істеу керек? Біз керісінше оны мал құрбандығын. Қазір осындай мына кешегі құрбан айында сойылып жатқан халық шамалы неттенді ғой. Құрбан айында құрбандық шалымды жаппай қан тазарды. Халық қанша дегенмен ана негізінен ауыр жүктерінен тазарып қалды. Міне осыны біз енді ол тек қана құрбан айын күтіп отырмыз. Біз әрбір әулі әмбиелердің басында барлық жерде халыққа жаппай құрбандықты союды міндеттеу керек та, қанмен тазаруды. Сонда осыны қанмен тазарған сайын бірінші оның ана бүкіл халықтың түскен ақшасы айналымға түседі та, мінекей. Ана мал көбейеді. Мал айналымды. Халық мінекей мына тамақты неде Меккеде бар ғой, тоңазытқышқа қойып, соны тарататын. Сондай халыққа тегін арзан ет беруге де болады. Осыны ұйымдастыру керек. Қазір өйтіп жаппай жалғыз қазақ халқы емес енді. Егер біз әулиенбелердің бәрін басын осындай жараттайтындай таза ұстайтын болсақ, Құранның құдіреті ашылатын болса, бізге осыдан бастап бәрі ағылады. Ғиса пайғамбар тұр бізде, бүкіл еврейлердің атасы Жақып пайғамбар бізде тұр, бүкіл әлемдегі еуропалықтардың бәрінің атасы мына Ыбырайым, Ысқақ пайғамбарлар бізде тұр мінекей, мінекей. Мәриям анамыз Дива Мария деп бізде тұр мінекей. Осылардың бәрін біз енді исламмен оларға тыйым салып, ана өздерінің шоқынған гүл қоюларын біз исламмен Құран оқып осыны әлемді үйретуіміз керек. Міне осындай жағдайда бұл қазір инвестиция деген осы ғой. Халық ағылады. Тазалықпенен қазақ елінен Құраннан қуат алатын мінекей бізде мүмкіндік бар. Бұл деген неге? Қазақтың қаншама миллион адамға жұмыс табылады да. Сенің бар халық тонадыңдар деді да, мына садақадан тиім тұрсады мінекей. Болды ғой. Аға жаңағы ортадан Евразиядан көрсеткенде де тек шеттеліп қалған ғой. Тек көретіндері ақша табу дейді, аферистар дейді, сосын шерк қосу дейді. Болды. Басқа дұрыс қой, бұдан ой жетпейді да. Сосын маған кешіресіз. Кеше комментарийде оқып отырсам, біреу жазған, бұл деген адасқан жол, мен деген 8 жыл болдым. Бұлар деген жаңағы адасқандар, серік қосқандар, сосын мен жазып жібердім, маған хабарласыңызшы деп. Да? Сөйлесейін деп едім да. Ол неге олай айтады? Может, өзінің тәжірибесін айтар. Мүмкін мені достар егерде ол деген несі. Бірақ мен сізбен хабарласпаймын, жазсаңыз мында жазыңыз деп қойды. Ол деген оны отыратын уақыт жоқ та мен жазып. Ол дұрыс айтып отыр да. Шында кезінде сондай болды. 90%-ымыз адастық. Бірақ енді 90% адасқан екен, халықты осындай шынымен теріс жолға бұрған екен деп, оны мүлде жоқ деуге болмайды ғой. Мінекей бүкіл араб ұлты бір адам шықты да білетін. Мұхаммед пайғамбарымыз. Сон бүкіл араб ұлты соған қарап ол саныде бір оншақты жылда түзілген жоқ. Ол қаншама ғасырлай болды түзелді. Араб ұлты соны бейімделді. Сол сияқты қазір ата жолында мінекей оның ортасы бар, біздің де төмендері бар. Арақ ең биігін осы Құдайдың хикметі, білімі бәрін біздерге келіп отыр. Бірақ біздерге сол жаңағы мен соны меңгердім, мен жүрдім, 8 жыл жүрдім, мен 15 жыл жүрдім, мыналардың бәрі деген солар біздің ордамызға келуге жарамайды. Шындық дегенде көбісі аққу сұңқарлар көбісі айтады, сізге келейін деп келе алмайсыз. Айналы ана әуел мына сұхбаттастар бар, топ бар, соған сен қосыл, сен халықты тыңда, келе алмайсың. Неге дейді да? Сосын мен айтамын, менімен қазір уақытым жоқ. Сен қанша жыл болып мына орамалды мойын жауып тартқаның? Шошып кетеді. Қой мен орай салатын едім дейді. Көшеде шешесің ғой, сен мәсігейдің ба? Етегін ұстадың ба? Енді сен оны, сен бір жыл соны меңгермей сен қаяқтан келесің? Сен
Келе алмайсың. Қазір ана адасық деп жүргенде соны сұрасаң, ол жалаңбас жүрген, ол жалаң аяқ жүрген, ол үйіндегі анау әйелінен жалаңбас жүрген жерлерін тамақ ішкен, ол арам ішкен. Сөйтіп отырып айтады, енді ол Құдайды кінәлайды, маған ештеме бермеді дейді. Міне, біз соны қалай беруді үйретіп жатырмыз қазір. Саған ешкімнен сұрама. Сен тек мына Құдайдан сұрау деген не? Осын сен сол Құдайдың сүрген, соның сүрген өзінің парыздарына, сол Құдайдың сүрген үкімдеріне сен лайық бол. Сонда Құдай береді. Құдай қалай береді? Құдай өзінің қолы бар, ғылымы бар, әруақ деген. Әруақ арқылы береді. Ол енді оны өтірік дейтін болсаң, Құранда тұр. Біз сендердің несібелеріңізді береміз. Біз сендерді қараңғылықтан жарыққа шығарамыз. Біз сендерге Алланың рахметін береміз. Біз сендерге ұрпақ береміз деген. Құранда тұр ғой енді. Біз деп тұр ғой. Біз деген бір ғой Алланың мінекей. Алланың бірі. Бүкіл әулие үмбелер тұрған бәрі біз деп тұр ғой енді. Одан артық қандай дәлел керек? Бірақ ол қазіргі мынау ақылдың негізделі шерік, серік деп қорқынышпен неғыппан қанап тұрған жастарға кірмейді. Өйткені олардың ақыл толмаған. Ал енді үлкендерге таға кірмейді. Себебі неге? Олар жалаңбас жүреді, олар қананың бәрін қалай болсын, жалаңбас жүрген адамға ол басы жоқ адам. Ол басы жоқ адам. Басы жоқтың мына жүрек көз қалай асылады? Сен басыңның қадірін білмейтін болсаң, сен қалған мүшелерің мейлі сен қана алтынмен аптап күміспен құнылтында, ол сенің өзің жұмыс істемейді. Бір бар нәрсе адамда не ме? Алла тағала ең адам, Алла адамның басы Алланың добы деген, саған шарты берген. Басың қазақта айтады жұмыр басты дейді. Қақырыс қараса жұмыр басты дейді, жұмыр жер дейді. Мінекей. Неге? Сол сенің басың, еркектің басы жермен байланысты. Жердегі бар элемент еркектің басында тұр. 27 мал. Егер сен басыңды тазартып соған жетпесең, сен қалай мен жетелі саналы боламын дейсің да, ақылды боламын дейсің. Міне осындай бізде қасіретіміз осында тұр мінекей. Жақсы. Мына досым бар, Алет деген. Соған мынаны жібергенмін ғой, бүгін деген не ғой? Рождество ғой, священник. Соны жібергенмін, соған рахмет деп жатыр, спасибо Бог дейді. Спасибо Бог деген сөз, спасибо деген сөз, спасибо Богтан шыққан екен. Енді қара болсын, қазір, енді тағы не, мынау қазіргі отырып жатқан Рождество деген, бұл жалған адасу да. Енді бұл қазір христиандардан алсаң дүр көтеріледі да. Бұл неге? Себебі Ғиса пайғамбарды оны Құранда айтқан, оны өлтіре алмады деген. Оның орнына ана Иса деген өзінің ұқсасы болған ғой. Құсасын ауыстырдық деген. Құранда ашық аят тұр да. Ғиса пайғамбарымыз қазақ жеріне келіп, қазақ жерінде өмір сүрген, үш әйелі болған, онан тұрған ұрпақтар бар. Ұрпақтар бар. Мен сол Ғиса пайғамбар басына барып, зираттан басына белгі қояйын дегенде жоқ деді. Қоймайсың деді. Мен көрдің бе? Ол құпия ғой енді. Енді сол Ғиса пайғамбар қазақ жерінде жатса, бізде бүкіл Інжілдің бәрі бізде тұр ғой, деректің бәрі. Біз сол Інжілдің ең тазасы қазақта тұр. Сөйтіп отырып енді мен сұрадым ғой енді. Ал онда туған күнің қашан деп. Рождество сонда. Сонда Құранды оқы деді. Құранды күз деп тұр. Мәриям анам босаған кезде Мәриям анаға түсті. Сен дейді ана ағаш сілке саған сол кезде құрма түседі деген да. Құрма қай уақытта күзде піседі ғой. Енді Құранда тұр ғой ашық. Енді Құранды біз мойындайтын болсақ, енді қыстың күні құрма деген Мәриям анам қыстың күні жатып құрма жеді деген ақымақтық қой енді. Ғиса пайғамбарымыз 49-тің мен 19 ма сондай күндері өмірге келген. Құрма піскен кезде, сары күзде міне Алла тағала сондай уақытта өлдірген. Өйткені ол барып айдалада туды ғой. Қыстың күні ол қардың үстінде қалай туады? Ол айдала. Бірақ сол кезде Інжілде жаңа салқында болды деген шамалы. Күздік не бар ғой белгі бар ғой. Бір 42-тің сонда бір салқында болды деген. Аға енді көп жазып жатыр маған мына. Иә. Түс туралы қазір хабарласам, мына деген сырқақ белгісін қойыңызшы деп біреулер қайта-қайта салатта не деймін бұларға? Бұлардың бәріне, осыларға біз арнаулы бір бөлек бір не түсіруіміз керек. Не? Осындай хабар. Бұны боя. Жарайды, жақсы онда.